Армысыздар, сіздермен киномен. Бүгін біз түрмеден қашу атты хикаяның 4-ші маусымның 2-ші бөлігіне шолу жасаймыз. Алдыңғы бөлімін жоғарыдағы сілтемеге өтіп көре аласыз. Арнаға тіркеліп лайк басып комментарий қалдыруды ұмытпаңыз. Және де телеграм арнаға тіркеліңіз. Ал біз бастаймыз. Побег. 12-ші бөлім. Дабыл қосылғанда генерал адамдарымен төмен түседі. Бірақ Майкл ақмақ емес. Оған Сцилланы ашуға 6 картаның біреуі ғана жетпейтін еді. Оны генералдың өзі алып келді. Солай олар тапанша кезеніп тұрып дегендеріне жетеді. Дон мен хатшы болса жендеттердің көзін құртып құтылып кетеді. Ал Теодор мен Морган қаруланып отырғанда оны кеңсе басшысы байқап қалып түр бермей шығып кетеді. Бірақ Морган арттар ашылғанын түсініп кеңседегінің барлығын тұтқынға алады. Генерал кейіпкерлердің картаның қалған бөлігін қалай алғандарын сұрап таң қалуда. Сцилланы алған кейіпкерлер келген жолдарымен қайта шықпайды. Өйткені Морган мен Теодордың тұзақ құрып отырғанын біледі. Олар компанияның ішімен шықпақшы. Генералды тұтқынға алып, жоғары көтеріліп, Майкл Сараға соңғы қадамды жасауды бұйырады. Ғимаратты толықтай күзетшілер бақылауға алған. Бұл жағдайға олар дайын. Осы арада кеңсеге хатшы келіп, Морганның барлығын тұтқынға алғанын түсініп, жасырын әрекет жасамақ болады. Генерал болса, кейіпкерлерге бітпейтін байлық ұсынып, сатып алмақ болады. Әрине, оған ешкім сенбейді. Сара болса, жоспар бойынша елшінің әйелін тұтқынға алады. Бұл әйел генералдың қызы. Кейіпкерлердің ештеңкеден тайынбайтынын түсінген генерал айтқандарына көніп, өзі компаниядан шығармақшы. Ал хатшы болса тұтқындарға көмектесіп жатқанда, директор ақмақтыққа барып, өзі мерт болады. Хатшы Морганмен атысуда, екеуі қашып кеткен. Морган жертөлеге түскенде, өзіне енді керек емес Теодорды өлтірмек болады. Бірақ хатшы келіп қалғандықтан табанын жалтыратуға тура келген, ал Теодор қолға түскен. Кейіпкерлер болса ақыры аман-есен сыртқа шығып, оқ өтпейтін көлікпен құтылып кетеді. Майкл артынша Донмен байланысқа шығып, кездесетін орынды айтады. Олар әуежайға жетіп бөлініп кетеді. Компанияның қолының ұзындығы соншалық барлық ұшақтарды ұшырмай тастаған. Осы сәтте Фернандо мен Махоун полицияға хабарласып, әуежайда сөмке ұстаған күдікті барын айтады. Ал Майкл мен Линкольнді компания адамдары ұстап алып, сөмкесін алып қойғанда, полиция жендеттерді ұстайды. Әрине, Сцилла сөмкеде емес, ол Махоунда. Олар солай істі тындырып, Сцилланы Донға береді. Ер адам өз кезегінде кейіпкерлерді ақтап алатын құжатты беріп, Майклдың жағдайын нашарлағанын көріп, жедел жәрдем шақырып, өзі кетіп қалады. Кейіпкерлер барлығы біткеніне қуанышты, тек Майклдың жағдайы алаңдатуда. Дон болса Теодорды ұстап отырған хатшыға келіп, Морганның Сцилланы кімге сатпақ болғанын сұрайды. Оны тек Теодор білуі керек. Ал кейіпкерлерге жедел жәрдем келетін емес. Олар Донға хабарласып, номері тіркелмеген түсінеді. Ал қолдарындағы құжаттар тек ақпарақтар. Дон барлығын алдап соққан, ол хатшы қызды атып тастайды. 13-ші бөлім. Дон басшылығына хабарласып, өзін кейіпкерлер сатып кеткенін айтып, өзін өлгендей етіп жасап қояды. Артынша Теодорға өзіне Морган керек екенін айтады. Дон ешқашан заңды әрекет жасамаған, сондықтан кейіпкерлер ешкімнен көмек сұрай алмайды. Олар тығырыққа тірелген. Бірақ Майкл ФБР агентіне сенбей, сақтандыру ретінде Сцилланың бір бөлшегін жасырып қойған. Морган болса Донға тұзақ құрған жеріне келіп, Қытай мафиясының мерт болғанын көреді. Артынша оған Линкольн байланысқа шығып, Донның қадап кеткенін айтады. Морган бұл былықтан хабарсыз. Екеуі солай кездесу орнын белгілегеннен кейін, онымен сіңілісі байланысқа шығады. Оларды Дон тұтқынға алған. Дон жұмыс деген ФБР ұйымында тығырыққа тірелген. Олар билікке айтпай, қауіпті қылмыскерлерді босатып, заңсыз әрекет ұйымдастырды. Әрі Дон оларды сатып кеткен болса, сатқын жұмыс деген ұйым зардап шегеді. Енді не болса да айғақтың көзін құрту керек. Осы арада оларға жоғары жақтан көмек келеді. Морган үйіне келіп, жағдай Донның жағында екенін түсінеді. Оған керегі әйел таныстарын пайдаланып, өте бағалы Сцилланы сатуға көмектесу керек. Болмаса қызы мен сіңілісін Теодор өлтіреді. Кейіпкерлер болса Морганмен кездесуге келген. Бірақ оларды ФБР агенттері ұстап алмақшы. Қуғын нәтижесінде Линкольн қолға түсіп қалады. Оны жұмыс деген орнына келіп, Донның сатқын екенін тек барлығы бірге куәлік берсе ғана дәлелдеуге болатынын айтады. ФБР-дің кейіпкерлерді бір жерге жинап, көздерін құртқалы жатқаны анық. Не болса да Линкольн Майклмен байланысқа шығып, бұл іске нүкте қою үшін барлығын ФБР шақыртып жатқанын айтады.
Әрине кейіпкер оларға толық сенбей, Сара, Фернандо және Махоунды қаладан кетірмекші. Ал өзі агенттермен кездесуге келіп, барлығын егжей-тегжейіне дейін айтып береді. Қалған кейіпкерлер бұл жерге келмейді, өйткені Линкольн екеуінің куәлігі жеткілікті. Осы сәтте ФБР басшылығы бетпердесін шешіп, тапаншасын кезенеді. Осы сәтте оны агенттің бірі атып, генерал онымен кездескісі келетінін айтады. Осы арада күтпеген жерден Фернандо көмекке келеді. Қолына қару түскен Линкольн агентті бірден атып тастайды. Ал Морган Донды делдалға алып келген. Бірақ Сцилла толық емес, сондықтан келісім болмайды. Дон Сцилланың бөлшегі кімде екенін біліп, кейіпкерге хабарласады. У тебя осталось нечто, принадлежащее мне. Приди и возьми. 14-ші бөлім. Линкольн қойма маңында жүріп, күдікті көлікті байқап қалады. Ал Дон Майклмен байланысқа шығып, қоймаға газ шаша бастайды. Осы сәтте Линкольн оның басына тапанша кезенеді. Солай Дон тұтқынға түскен. Артынша бұл жерге Морган келіп, барлығы бір-біріне қару кезенуде. Дон кейіпкерлерге ұсыныс тастауда. Олар Сцилланы сатып, ақшасын бөлісіп, тыныш өмір сүре алады. Кейіпкерлер алдымен сатып алатын адаммен кездеспекші. Сондықтан Дон мен Морганды босатып жібереді. Майкл Сцилланы сатқысы келмейді. Өйткені оны қолына түсіргендер компанияны жойып, дәл сол сияқты басқасын жасап шығарады. Сол себепті ол Фернандоны Донды аңдуға жіберген. Ол көліктің жүк салғышында жатыр. Ал Дон өз кезегінде газбен атқан құрылғысына камера орнатып қойған. Ол солай Сцилланың жетпей тұрған бөлшегін алмақшы. Әрине олар бөлшектің әжетханада екенін анықтайды. Ал Морганның сіңілісінің үйіне дін таратушы келген. Теодор оны компанияның адамы деп күдіктеніп, соққыға жығып тұтқынға алады. Махоун болса кейіпкерлермен келіскендей көмек бере алатын бұрынғы серіктесімен жолығады. Ер адам оларға компанияға қарсы айғақ Сцилланы бере алатынын айтуда. Тек айғақ болса ғана серіктестері көмек бере алады. Махоун бұл жаңалықты Майклға жеткізіп, Сцилланы табу керектігін жеткізеді. Фернандо Донның жасырынған жерін анықтаған. Кейіпкерлер барлығын ойластырып, оларды тұзаққа түсірмекші. Морган мен Фернандо айқасып жатқанда, Дон арт жақпен қашып тұзаққа түседі. Майкл солай Сцилланы тартып алған. Артынша компания адамдар мен Морганның арасында атыс жүріп, әйел қашып кетеді. Майкл Сцилланы алып келе жатқанда жағдайы қиындап, жерге құлайды. Дон оны атқалы жатқанда, компания адамдары келіп атыс басталғандықтан, ол да Морганмен бірге қашып кетеді. Нәтижесінде Майклды компания адамдары алып кетеді. Дон мен Морган бірден қоймаға барып, Сцилланың жетпей тұрған бөлшегін алып кетеді. Енді кейіпкерлерде ешқандай айғақ жоқ. Сара Майклдың жағдайына қатты алаңдауда. Махоун да серіктестеріне айғақ бере алмайды. Дон болса Теодорға күдіктінің көзін құртуды бұйырған. Бірақ кішкене болсын өзгере бастаған Теодор Морганның қызы мен сіңілісін бостандыққа жіберіп, дін қызметкеріне сеніп, оны босата бастайды. Бірақ діндар компания адамы, ол Теодорды талдырып тастайды. Генерал Майклды тексерте келе, миында ісік барын біледі. Егер ота жасамаса, кейіпкер өледі. Осы арада бауырына Линкольн келеді. Дон болса Сцилланы сатып алмақ болған делдалды өлтіріп тастайды. Оның құныққаны соншалық ақшаның бір бөлігін делдалға бермей сатып алушымен тікелей келіспекші. Ал Махоунның бұрынғы серіктестері прокурор ер адамды тыңдайтынын айтып, өздерімен алып кетеді. Бірақ ер адам әйелдің көз қарасынан ешқандай прокурор жоқ екенін түсінеді. Ал генерал Линкольнға келісім ұсынуда. Если ты вернешь нам то, что похитил, я обеспечу Майклу лучшую медицинскую помощь в мире. 15-ші бөлім. Линкольн бауырын құтқару үшін генералға Сцилланы тауып бермекші. Майклға ота жасап жатқанда Сара жанында болады. Енді компанияға жұмыс істейтін Линкольн Теодорды қинап, Дон мен Морганның қайда болатынын анықтайды. Артынша Фернандодан өзіне көмек беруін сұрайды. Басына ота жасалып жатқанда Майклдың санасы Фокс Риверден бірақ шығады. Ол Чарльзбен көрісуде. Ол тіптен қабырғадан жоспар көруде. Ал сатып алушыны күтіп тұрған Морганға сіңілісі хабарласып, Теодор өздерін жібере салғанын, ал оны компания адамдар алып кеткенін айтады. Линкольн мен Фернандо жағажайға келгенде, олардың іздері де көрінбейді. Ал өздерін алыстан бір ер адам бақылауда. Махоун болса жолда көліктен секіріп қашып кетеді. Оны бұрынғы сенімді серіктесі ұстап алған. Бірақ ер адам ештеңкеге қарамай теріс бұрылып кетеді. Әйел тіптен оның артын жасырып, серіктесін адастырып жіберді.
Фернандо мен Линкольн Морганның ұялы сатып алған жеріне келіп номерін анықтайды. Дон мен Морган сатып алушылармен басқа жерде кездеспекші. Сатып алушы кездесуге келіп, Сцилланы тексеріп, алмастыру жүргізіп жатқанда Линкольн мен Фернандо келіп қалады. Сатып алушы атысты бастап қашып кеткен, ал Дон мен Морган тұтқынға түседі. Сцилла похищена. Если я умру, ты не узнаешь. Майклдың отасы ойдағыдай өткен. Кейіпкер бауырының компанияға жұмыс істейтінін естиді. Майкл өзі комада болғанда Сцилланың сырын ашқан секілді. Ол құрал тек қара тізім емес. Ол болашаққа керек бағасыз дүние болуы мүмкін. Сцилланың ішінде күннің қуатын 100%-ға қолдануға болатын жолы жазылған. Оны қолына түсірген ұйым болашақта әлемді билейтін болады. Фернандо болса болашағы үшін компанияға жұмыс істегісі келмей, Линкольнмен қоштасып, өз жолымен кетеді. Генерал Линкольнға көмекші ретінде Дон мен Морганды қосып бермекші. Линкольн артынша бауырына келіп, оның өмірін Сциллаға айырбастағанын айтады. Оның басқа амалы жоқ. Бұл компанияға тіптен олардың аналары да жұмыс жасаған. Сказать тебе, что я знаю о компании. Мама работала на них до смерти. Я лишь включаюсь в семейный бизнес. 16 бөлім. Линкольн бастаған топ Сцилланың соңынан Майамиге келген. Ал компания Майклды жеке бір жерге қамап қойған. Психиатр онымен жұмыс істеп, миын ашытпақшы. Компанияға өте ақылды кейіпкер керек. Шал Майклға аналары компанияға әлі де жұмыс істейтінін айтуда. Ол тірі. Линкольн болса сатып алушының ізімен бір жерге келіп, кикілжіңге түсіп, ер адамның қайда екенін білетін сары қызды өзімен алып кетеді. Сатып алушы сары қыздың құрбысының жігіті. Линкольн оның құрбысымен кездесуге келіп, тұзақ екенін түсініп, әрең дегенде аман қалады. Ал сары қыз сатып алушымен қашып кеткен. Қыз артынша әмияны жоғалғанын аңғарады. Оны Линкольн қағып кеткен. Олар төлқұжат бойынша қыздың кім екенін анықтамақшы. Сара болса Майклмен кездесе алмайды. Генерал оны құпияда ұстауда. Психолог Майклға анасы Генни екенін айтуда. Бірақ Сцилланы толық игеруге 2 Генни керек. Теодор мен Дон болса сары қыздың үйіне келіп ештеңке таппайды. Олар Линкольннің қол астында жұмыс істегілер келмейді. Қарсы сөйлеу басталғанда күтпеген жерден Махоун кіріп келеді. Солай екеуінің ауыздарына құм құйылған. Махоун 3-ші маусымдағы топас емес, оның басында аздап болсын миы қалған. Олар бар ақпаратты зерттей келе сатып алушының қайда болатынын анықтайды. Сара болса генералдың қызымен кездеседі. Әйелге әкесінің қатал әрекеттері ұнамайды. Сондықтан миы уланып жатқан Майклдың қайда екенін айтып береді. Морган болса сатып алушының кім екенін анықтайды, бірақ басқаларына айтпайды. Оның жоспары бар. Ал Сара Линкольнмен байланысқа шығып, Майкл жайлы айтып береді. Теодор олардың әңгімесін тыңдап, генералға қыздың Майклға аттанған жеткізеді. Сондықтан генерал Майклды басқа орынға ауыстыруды бұйырады. Морган болса сатып алушымен кездескен. Олар бір-біріне көмек бере алады. Ал күзетшілер болса Майклға дәрі екпек болып, кейіпкердің тұзағына түседі. Майкл қашып шыққанда қуғын жүреді. Нәтижесінде Сара оған көмекке келген. Морган артынша жолдастарына келіп, сатып алушыны тапқанын айтады. Олар кездесу орнына келгенде сатып алушымен қатар Морган да қаруын кезенеді. Бірақ соңғы сәтте әйелі сатып алушыға қарсы шығып, адамдарын өлтіріп тастайды. Бірақ Морганның өзі де жараланған. Дон әйелді өлтір дегенде Теодор оның қызы барын айтады. Бұл жерге полиция келіп қалғандықтан олар әйелді қалдырып қашып кетеді. Артынша сатып алушының ұялысынан бір әйел хабарласады. Линкольн оны өлтіретінін айтуда. Кто это был? Это был мой сын. Линкольн. 17 бөлім. Линкольннің жанындағы кейіпкерлердің әрқайсысына жақындарының суреттері жіберілген. Генерал оларға осылай мотивация беруде. Онымен қатар шал Майклдың қарсы бағытта әрекетке көшкен жеткізеді. Линкольннің тобы сатып алушыдан ерекше кілт тапқан. Махоун бұндай кілт өте маңызды дүниені ашатын біледі. Артынша олар 2 жерде кілт ашатын жердің барын анықтап 2-ге бөлінеді. Майкл осы арада бауырымен байланысқа шығады. Үлкені барлығы тыныш аяқталу үшін Сцилланы компанияға қайтарғысы келеді. Ал кішісі компания өздерін оп-оңай жібере салмайтындарын айтуда, сондықтан қарсылығын тоқтатпайды. Демек ағайындылар 2-ге бөлінді. Артынша Майкл бауырына аналары тірі екенін жеткізеді.
Линкольн мен Махоун бір үйге келіп, сол кілтпен есікті ашып, іштен анасының суретін табады. Кто-то знал, что я приду. Линк. Возможно, сцилла у нее. Бұл уақытта генерал серіктесіне өте ақылды Майклды қолына түсірсе бақытты болатынын айтып келеді. Осы арада көлік тоқтап, серіктесі шалмен қоштасып, көліктен түсіп кетеді. Ал шалдың көлігі жарылған. Теодор мен Дон екінші мекен жайға келеді, бірақ қиындыққа тап болады. Ал Махоун Линкольннің анасы шынымен өте ақылды болса, суретті бекер қалдырмағанын айтады. Бұл жолдама болу керек. Бұл уақытта ағайындылардың анасы Кристина адамдарына генералдың тірі қалғанын жеткізеді. Әйел жыланның басын кеспекші. Сондықтан із қалдырмас үшін жүргізушіге жолаушысын өлтіруді бұйырады. Линкольн суреттен көліктің 78-ші жылғы екенін аңғарған, ал әйелдің құрсағындағы Майкл 76-шы жылы дүниеге келген. Демек сурет жалған. Махоун бірден көліктің номерін теріп, мекен жай екенін анықтайды. Артынша оған анасы өте қауіпті болуы мүмкін екенін айтып ескертуін жасайды. Аман қалған генерал болса күмәнданатын Кристинаға хабарласады. Бірақ әйел сыр беретін емес. Әйел генералдың қуыршағына ұқсамайды. Ол шалды орнына қоюда. Линкольн болса сол бір мекен жайға келіп, анасымен кездеседі. Сцилла әйелде. Линкольн бала кезден тастап кеткен анасына өкпелі. Әйел өз кезегінде өкінетінін айтуда. Оның ендігі мақсаты қанды жауыз генералды тағынан тайдырып, орнына әйел, әрі ана болып саналатын өзі отырып, барлығын өзгертпекші. Бірақ Линкольн балаларын тастап кеткен адамды ана деп айта алмайды. Не болса да әйелге тек 2 күн уақыт керек. Бірақ Линкольн анасына сенбейтін секілді. Ол дүрбелеңге түсіп алаңдауда. Дон мен Теодор болса жандарына Махоунды алып екінші мекен жайға келеді. Бірақ бұл жерде Сцилла жоқ, тек Кристинаның адамдарының жасырған қару-жарақтары. Ал Майкл мен Сара жолда компанияның адамдарына тап болып қашуға мәжбүр болады. Олар агентті талдырып, қалтасынан сандар жазылған қағазды табады. Бірақ бұл агент генералға жұмыс істемейді. Линкольн жанындағыларға 2 күн күте тұру керектігін айтуда. Бірақ қару-жарақты көрген қалғандары әйелге сенбейді. Линкольн не болса да анасымен кездесуге қайта барады. Бірақ бұл жерде ешкім жоқ. Оны снайпер көздеуде. Кристина сөзін тыңдамаған баласын атуға бұйрық береді. 18-ші бөлім. Линкольнді атқалы тұрған снайперді Махоун байқап қалып, шатырға шығып, оны қуа жөнеледі. Қашқан жендетті көлік қағып кеткендіктен кейіпкерлер оның ұяласын алып қашып кетеді. Майкл мен Сара қыздың құрбысының үйіне келген. Бұл жерде қазір ешкім тұрмайды. Өзін жайсыз сезінген Сара жүктілігін тексермекші. Ал бетінде тыртық қалған генерал карта сақтайтын адамнан күдіктеніп, оны өлтіріп тастайды. Линкольн бастаған топ снайпердің ұялысын тексеруде. Теодор Сцилланың Линкольннің анасында екенін генералға айтуды ұсынуда. Ер адам жауап бермейді. Осы арада генерал хабарласады. Оған бүгіннен қалмай жоғалтқан затын табу керек. Махоун Линкольннің анасы жайлы айтпағанын құптауда. Өйткені Сцилланы ұрлаған адам табылса, өздері түкке керек болмай қалуы мүмкін. Ал Майкл өздерін қуған жендеттен алған қағазды зерттеп, жұмбақтың шешуін тапқан секілді. Бұл жерде мекен жай мен МС, яғни Майкл Скофилдтің есімі жазылған. Онымен қатар тағы VS деген адамның есімі жасырылды. Майкл артынша бауырмен байланысқа шығып кездесетін орынды айтады. Оған Махоун келген. Ер адам оған Сцилла анасында екенін айтуда. Ол өте қауіпті. Майкл компанияға қарсы тұруға, Махоунды өзіне қосылуға шақырады. Бірақ ер адам өз жағын таңдап қойған. Линкольн бастаған топ снайпердің ұялысындағы ақпаратқа сүйене келе, Кристинаның Индия елшілігіне келгенін біледі. Оларға ішке ену керек. Сондықтан күзетті алдарқатуды Теодорға тапсырып, өздері білдіртпей ішке енеді. Бұл жерде Кристина Сцилладағы аз ғана ақпаратты бір адамға көрсетуде. Сцилла болашаққа өте қажет дүние. Оны қолына түсірген адам шіреген бай болады. Әйелге керегі ер адам Сцилладағы бір ақпаратты халыққа ұсынса болғаны. Бұл уақытта Майкл мен Сара қағаздағы ақпаратпен көлік тұрағына келіп, белгілі бір көліктің ішінен құжаттарды табады. Құжатта әуежай белгіленген. VS осы жаққа ұшып келуі мүмкін. Жендетке оны өлтіру тапсырылған секілді. Ал елшілікте Линкольн бастаған топ ұсталып қалады. Кристина келісім жасағандықтан олар тұтқындарын тастап кетіп қалады.
Махоун елшілікте ешкім шу шығармайтынын біліп сыртқа шығады. Үнді күзетшісінің бірі оларды әйелдің адамдары деп ойлап, Кристинаның түсіріп алған қағазын береді. Қағазда Сандински 4:30-да келеді деп жазылған. Ал көліктегі жендеттің ұялысына қоңырау келіп түседі. Майкл тұтқан алғанда ана мен бала бір-бірін таниды. Әрине айтар әңгімелері жоқ. Кейіпкерлер әуежайға келген. Олар жолаушылар тізімін қарап, ВС-тің, яғни Винсент Сандинскийдің қай ұшақта екенін біледі. Артынша Майкл әуежай реттеушісін қорқытып, Сандинский отырған ұшақты өзіне ыңғайлы жерге қондыруға көндіреді. Бұл уақытта Кристинаның адамдары Сандинскийді күтіп тұрған болатын. Бірақ кейіпкерлер ер адамға бірінші болып келіп, оны алып кетпек болады. Осы жерде қуғын жүріп, олар қолға түсіп қалады. Бәрі бітті-ау дегенде жендеттерді Махоун снайпермен қырып тастайды. Солай Линкольн бастаған топ Майклдың қарсылығына қарамастан Сандинскийді алып кетеді. Теодор болса, ақыры шыдамай генералға Сцилланы ұрлаған Кристина екенін айтады. Ал Линкольн бастаған үштік Сандинскийді тергеуде. Ер адам ғалым екенін, Сцилла мен компания туралы ештеңке білмейтінін айтуда. Оның ұялысы жоғалған. Әрине ұялы Майклда. Олар Сандинскийдің Кристинамен тығыз байланыста болғанын анықтайды. Сол арада Сара тест жасап, аяғы ауыр екенін біледі. 19-шы бөлім. Линкольн ғалымнан анасы жайлы ештеңке білмейтінін анықтап, оны жібермекші. Артынша Майкл хабарласып, оның періште емес екенін айтады. Майкл Кристинамен байланысқа шығады. Әйел баласының орналасқан жерін анықтайды. Линкольн Сандинскийді соққының астына алуда. Осы сәтте генерал келеді. Өйткені Сандинский оның адамы болған. Генерал Линкольннің анасы жайлы айтпаған ашулы. Сондықтан барлығын тізерлетіп отырғызады. Тек Теодор ғана кеудесін керіп тұр. Линкольн ғалымды ұстап алғандықтан генерал үшеуіне бір күн уақыт береді. Кристина болса адамдарымен Майклдың орналасқан жеріне келген. Әрине бұл кейіпкердің тұзағы болатын. Олар қашып кеткендей түр жасағанда қарсыластары көліктеріне отырып ұйықтататын дәріге уланады. Солай Майкл анасын ұстап алған. Әрине тергеу кезінде Кристина баласының басын қатырып, Сцилланың қайда екенін айтатын емес. Ал Линкольн бастаған үштік Кристинаның үйіне келген. Бұл жерде ешкім жоқ. Осы жерден олар ілгек тапқан. Ал Кристина Сараның аяғы ауыр екенін аңғарған. Ол екеуіне берілетін емес. Линкольн бастаған топ болса, ілгекпен бір ұяшыққа келіп, оны қазір ғана алып шыққан адамды көріп, артынан қуады. Майкл анасының ойыннан шаршай бастаған. Осы сәтте Кристина Линкольннің өз баласы еместігін айтады. Линкольн компанияда жұмыс істеп қаза тапқан адамдардың баласы. Оны кішкене күнінде Кристинамен ақылдаспаған күйеуі асырап алған. Бірақ Майкл қиналған кезінде жанында тек бауыры болғанын айтуда. Ашуға булыққан кейіпкер анасын өлтіретінін айтқанда, әйел Линкольннің тұзаққа түсетінін айтады. Майкл солай бауырына асыға кетіп, Кристинаны Сараға тапсырады. Теодор болса компанияда жұмыс істеу үшін барлығына баруға дайын. Генерал оған Сцилла қолына түскенде Линкольнді өлтіруді тапсырады. Ал Кристина қулыққа барып байлаудан құтылып кеткен. Ол немересін көтеріп жүрген келінін байлап тастап, өзі кетіп қалады. Ал Линкольн бастаған топ қашқынның соңынан қуып, конференция болатын жерге келген. Махоун бұл жерден шикілікті сезеді. Линкольн оны тыңдамай, тоқтамай ішке енген. Кристинаның мақсаты премьер-министрдің баласын өлтіріп, шаланы Линкольнға жабу. Ал кек алғысы келген әкесі алапат күшке ие қару жайлы ақпараты бар Сцилланы премьер-министр сатып алады деген сөз. Солай Линкольн конференция жүріп жатқан жерде снайперді байқайды, бірақ кедергі келтіріп үлгермейді. Ол тұзаққа түскен. Осы жерге Майкл да келген. 20-шы бөлім. Ағайындылар қоршауда қалған. Екеуі барынша жасырынуда. Олар солай Донмен шығатын жоспар құрады. Майкл Махоунға Сара мен анасы отырған мекен жайды айтады. Ол қолынан келген дүниені жасап, Кристинаны сөйлету керек. Ғимаратты полиция толық қоршап алған. Сондықтан Дон ФБР белгісін пайдаланып, операцияға қатысатынын айтуда. Полиция кісі өлімін болдырмау үшін газ қолданбақшы. Ал Махоун Сараны байлаулы жатқан жерінен табады. Қыз жаңалықты естіп көмекке барғысы келеді. Әрине оның көмегі болмайтынын білетін Махоун қыздан осы жерде күтуін сұрайды. Кристина болса баласынан айырылған үнді премьер-министрімен кездеседі. Министр баласын қытайлықтар өлтірді деп ойлауда.
Ол болашақтың қаруы жасырылған Сцилланы сатып алмақшы. Солай Кристинаның жоспары жүзеге асқан. Сол арада ФБР агенті өлдіге саналған Донның осы жерде екенін естиді. Агент Донды ғимараттан көріп, сатқын екенін түсініп қару кезенеді. Дон өз кезегінде оны өлтіріп тастайды. Генерал Кристинаның ақша үшін 3-ші дүниежүзілік соғысты бастауға ниетті екенін біледі. Шалдың өзі қарсы болған. Ол билікте бейбіт отырғысы келетін көрінеді. Екі полиция қызметкері ғимаратқа газ шашып жүргенде ағайындылар тұзақ құрып жарылыс жасайды. Барлығы сол қабатқа көтерілгенде жаралы екі қызметкер шығып кетеді. Полиция басшысы екеуінің аяқ киімінен ағайындылар екенін түсініп, арттарынан келіп қару кезенеді. Оны генералдың жендеті өлтірген. Солай жендет екеуін генералға алып келеді. Барлығы тақырға отырғандықтан генерал барлығының есімін қағазға жазып жеребе тартады. Қағаздан Донның есімі шыққан. Сондықтан оның әйелін өлтіруді бұйырады. Ар жақтан атыстың даусы шыққандықтан Дон терезеден секіріп суға түсіп құтылып кетеді. Генерал осыдан кейін Кристинаны қашады деп ойлап, жолдың бәрін жапқызады. Бірақ Майкл олай ойламайды. Егер анасы Сцилланы сататын болса, ол ақша түскенін тексермек болады. Солай олар миллиардтаған ақшаны тез аударатын банкты тексермекші. Генерал миы қатты істейтін Майклдың өз жағында екеніне қуанышты. Бұл уақытта Кристина банкте есеп қисабын тексеруде. Генерал Майклды қармақта ұстау үшін Теодорды Сараны алып келуге жібереді. Ал ағайындылар банкке ұрылар болып келіп, Сцилланы алып кетеді. Сыртта атыс болғандықтан Линкольн оларды ұстап тұрмақшы. Әрине ол қолға түсіп қалады. Майкл кейсті ашып барлығы орында екенін көреді, бірақ бауыры кешіккен. Оған генерал хабарласып, Сцилланы әкелмесе Сара өлетінін айтады. Бұл аздай, артынша анасы байланысқа шығып, Сцилланы өзіне бермесе, бауыры өлетінін айтып, ішінен атады. Оған 5 сағат ішінде көмек бермесе өледі. 21-ші бөлім. Майкл барлығын бірдей құтқармақшы, бірақ Махон бауырының уақыты шектеулі екенін айтуда. Артынша Майкл анасымен байланысқа шығып, кездесу орнын белгілейді. Әрине кейіпкер Сцилланы берсе Сара өлетін біледі. Махоунның әйелі генералдың тұтқыны болғандықтан, ер адам Майклды райынан қайтаруға тырысуда. Бұл уақытта Чикаго көшесінде Фернандо келеді. Оған көлікпен бір адам келген. Ты здесь откуда? Кездесу орнына келген Кристина жендетіне айырбас жүрген кезде Майкл өлмеу керектігін айтады. Ал Линкольнді суға лақтыра салу керек. Майкл бауырын көрген соң әйелге артынан жүруді ұсынып, тартылған сымнан аттап өтеді. Әрине әйел ақмақ емес, ол шикілікті сезуде. Осы сәтте полиция келіп қалады. Жендет кейіпкерге жақындай бергенде жарылыс орын алады. Солай барлығы түксіз қалған. Фернандомен кездесуге келген ескі танысы Франклин болатын. Ол билікпен келісіп Махонға қарсы куәлік еткен. Бірақ іс шабылып қалғандықтан оны да түрмеге қайтармақшы. Енді оған кейіпкерлермен кездесу керек. Әрине Фернандо достарын ұстап бергісі келмейді. Сцилланы ала алмаған Кристина ашуланып, Линкольнға аға болмайтынын айтып, Сараның аяғы ауыр екенін меңзейді. Генерал болса ашуланып, тездетіп Сцилланы алып келмесе, азғынның қолына Сараны беретінін айтады. Майкл бауырмен байланысқа шыққанда, Линкольн оған Сараны құтқару керектігін айтады, өйткені оның аяғы ауыр. Ашулы Кристина Линкольнға түкіргені барын жеткізеді, өйткені ол анасы емес. Ал Франклин болса билікке жұмыс істемейді. Ол кейіпкерлерге көмек бергісі келеді, өйткені компанияны жек көретін адам ағайындылармен кездескісі келеді. Ал Махон Кристинамен байланысқа шығып, Майклдың Сцилланы генералға бергелі жатқанын айтады. Ол Кристинадан әйеліне қорған болуын сұрауда. Онымен қатар, ол Линкольннің алдында қарыздар. Ал Майкл өз таңдауын жасады. Солай ер адам Сцилланы алып кетеді. Генерал Майклға кездесетін орынды айтып, Теодорға Сараны қорлап өлтіруді тапсырады. Ал Майклдың көзін өзі құртпақшы. Майкл уәде етілген жерге Кейсті қалдырып кетеді. Кейстің ішінде ештеңке жоқ. Кейіпкер бұл уақытта ғимаратқа сырттан кірмекші. Ал жаралы Дон ауруханаға түскен. Дәрігер оған белгісіз дәрі егіп тастайды. Теодор Сараны қорламақшы. Бірақ қыз түрмеде дәрігер болғандықтан, ер адам жайлы ешкім білмейтін шындықты біледі. Теодор белсіз адам. Ол ешкімді қорлай алмайды. Ашулы азғын қызға күш көрсетпек болғанда, Майкл көмекке келеді. Сара ғашығын кісі өлтіруден тоқтатуды.
Махон болса Сцилланы Кристинаға алып келген. Әйел Сцилланы тексеріп жатқанда Махон Линкольнның жанында болады. Әрине олар Майкл екеуі жоспар құрған. Кристинадағы жалған Сциллада жарылғыш зат бар. Белгілі уақыт келіп жеткенде ол жарылу керек. 22-ші бөлім. Уақыт келіп жеткенде бомба жарылмайды. Махон Майклмен байланысқа шығып, не істеу керектігін сұрауда. Уақыт аз болғандықтан, оны қолмен қосу керек. Махон Сцилла орынды екенін айтып, өзі шұқылап, бомбаны іске қосып, өзі жасырынып үлгереді. Артынша Майкл жаралы бауырымен Махоунды алып кетеді. Кристинаның жағдайы белгісіз. Генерал қолынан түк келмеген Теодорды өлтірмекші. Осы сәтте қалып кеткен Сараның ұялысына Фернандо хабарласады. Теодор тұтқаны алып, барлығы бірге қиындыққа тап болғанын айтуда. Фернандоға Майкл керек болғандықтан Теодормен кездеспекші. Генерал азғынның жанына жендетін қосып жібереді. Азғын жанында компания жендеті барын айтып, кім көмек бергелі жатқанын сұрайды. Бірақ оны күзетіп жүрген жендет ұйқыға кеткен. Ал артында Франклин тұр. Олар Теодордың қандай адам екенін біледі. Ал Сараның ұялысынан Майклдың номерін табады. Кейіпкерлер болса Сцилланы жойып жібермекші. Осы сәтте оған ана өмірден Пол хабарласады. Пол өлмеген, оны ағайындылардың әкесі құтқарып қалғандықтан әлі де компаниямен күресуде. Ол Сцилланы біріккен ұлттар ұйымына өткізбекші. Сондықтан кейіпкерден Сцилланы жоймауын сұрайды. Линкольнның жағдайы нашар болғандықтан тездетіп көмек көрсету керек. Ал ауруханадағы Дон мүсін болып қалған. Бұл жерден дәрі алуға Сара мен Махон кіреді. Сара дәрі алып жатқанда Махон қолға түсіп қалады. Осы сәтте сырттағы кейіпкерлерді генералдың адамдары ұстап алады. Ал Фернандо мен Франклин Теодорды қинап, генералдың қайда екенін сұрауда. Генерал кейіпкерлерді бопсалап, Сцилланы бермесе Линкольнның ғашығы Софияны өлтіретінін айтуда. Осы сәтте Фернандо мен Франклин көмекке келеді. Генералға Софияны босатуға бұйрық беруден басқа амал қалмайды. Майкл шалды өлтіргісі келеді. Бірақ Фернандо бұл жерге кек қайтару үшін келмегенін айтады. Сондықтан олар генералды кісендеп тастап кетеді. Енді олардың жалғыз үміті Полда. Осы маңға полиция келіп қалғандықтан Фернандо қолға түсіп, олардың жолдарын бөгейді. Полдың ұялысы өшірулі, Линкольнның жағдайы қиын. Осы сәтте тірі қалған Кристина келеді. Атыс нәтижесінде Майкл анасына тапанша кезенуде. Ол шүрікпені басады, бірақ оқ жоқ. Артынша тас жүрек әйел баласын өлтірмек болғанда Сара артынан атып, үнін мәңгіге өшіреді. Не болса да жаралы кейіпкер Полмен және біріккен ұлттар ұйымының өкілімен кездеседі. Пол оған барлығы ақталатынын, барлығы біткенін жеткізуде. Ал кісеннен босатылған генералды полиция тұтқынға алады. Келесі көріністе барлық кейіпкерлер құжаттарға қол қоюда. Олардың барлығынан айып алынған, барлығы ақталды. Пол артынша Теодор жайлы сұрайды. Ол барлығына көмек бергені үшін бостандық сұрап жатқан көрінеді. Оның ендігі тағдырын кейіпкерлер шешеді. Әрине, ол түрмеге оралады. Майкл мен Сара болашаққа жоспар құрып теңіз жағасында жүр. Бұл бақытты сәтті тек кейіпкердің мұрнынан аққан қан құртуда. Оның індеті қайта оралған секілді. Арада солай 4 жыл өтті. Махон бұрынғы серіктесімен көңіл жарастырған. Линкольн Софиямен бақытты өмір сүруде. Фернандо да шаңырақ көтерген. Дон болса мүсін болып жындыханада отыр. Франклин бұрынғы тыныш өміріне оралған. Пол болса билікке оралып, ақиқат үшін күресетін адамға айналған. Оған бірінші маусымдағы өзі өлтірген серіктесінің әйелі келіп, бетіне түкіріп кетеді. Ер адамның өткеніне өкінетіні анық. Ал генерал ақыры электр орындығында жан тапсырады. Теодор болса түрмеде шіритін секілді. Сара болса баласына Майклдың есімін берді. Бала өсіп қалған. Солай кейіпкерлердің барлығы жиналады. Араларында тек Майкл жоқ. Олар Майклды еске алуға келген. Осылай барлығы аяқталу керек еді. Бірақ көрермендер ықыласына бөленген хикая жалғасын тапқан. 5-ші маусым әрине кейіпкерсіз болмайды. 4-ші маусым аяқталғаннан кейін хикаяны түсірушілер жалғасы миға қонымды болу үшін 2 бөлімнен тұратын серия шығарды. Әрине ол тек Майклдың миысығынан өлмеген көрсетті. Сондықтан егжей-тегжейіне дейін мыжып отырмай, қысқа әрі нұсқа айтып өтейін.
Сара Кристинаны өлтірген үшін түрмеге түскен. Кейіпкер аяғы ауыр ғашығын ол жерден құтқармақшы. Қашу кезінде Майклға электр тоғын өз қолмен ұстап тұруға тура келген. Солай барлығы оны өлді деп ойлап, жерлеп тастайды. Әрине, оның өлгені көрсетілмейді. Солай 5-ші маусымға есік ашылды. Ал осы видео 4000 лайк жинағанда арнаға шығады. Сондықтан арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыз. Және де Telegram арнаға тіркеліңіз. Сіздермен Киномен.